соған қарамастан. Осындай дүбірлі додаға шығуға тәуекел етіп отыр. Бойы 180 сантиметр, алғаш рет жекпе-жекке осындай дүбірлі жарысқа қатысуда. Дегенменде әуесқойлар арасында көптеген халықаралық жарыстар қатысқан. Атап айтсақ, каратэден спорт шебері, кудодан спорт шебері, каратэден 2014 жылғы Азия чемпионы және Қазақстанның үш дүркін чемпионы екен осы каратэден. Яғни каратэн қырсырына әбден қарыққан спортшы екен. Ему 18 лет, рост 180 сантиметров. Является мастером спорта по карате, мастером спорта по кудо, чемпион Азии по карате и трехкратный чемпион Казахстана по карате, чемпион Казахстана по кудо в 2014 году. Сегодня он дебютирует в профессиональном ММА. Олхазар Злой Ибрагимов! Это вот это Харватсанс. Жасур үш кездесу өткізген, рекорды бар, үш кездесуде де жеңіске жеткен. Сол себептен осы сегіздікке кіріп отыр. Ал оның қарсыласына тоқтайтын болсақ, Олхазарға жаңағы каратэ кудо деп жатқан спорттан Қазақстанның бір емес үш рет чемпионы, каратэден Азия чемпионы деп жатыр. Осындай жетістіктеріне қарап, осы сегіздікке осы жігіттерді қосып отырмыз. Өте жақсы, енді бір жаңағы сөз кезегін бұрынғы бір сәттерге аудар кетсек. Осы алаш прайдтың ұйымдастырған бері Алматы, Астанада үлкен жарыс өтеді. Сол жарыста Расул Мирзаев пен Арман Оспановтың жекпе-жекке шыққан сәтін жанкүйерлер қауым тағатсыздана күткен еді. Өйткені біз жақсы білеміз, Қара Жолбарыс деген лақап атпен танымал дағыстандық спортшы Расул Мирзаев бұған дейін Қазақстанға екі мәрте кеп, екі ретінде де біздің Ержан Истановтан басым түскен болатын. Сол Ержан жіберген есені осы жолы Арман Оспанов қайтарады деп үлкен сеніммен қарадық. Өйткені Арман Оспанов өздерің жақсы білесіздер, жауынгерлік самбыдан үш дүркін әлем чемпионы, көптеген халықаралық жарыстарда жасындай жарқырап жүрген қазақтың бір беткеұстар, осы ереже жекпе-жек спортының жұлдызы. Сол спортшы арасында жекпе-жектің өтпей қалуының себебі неде? Қазір міне таза жеңіс. Таза жеңіс, міне көріп отырсыздар, бұл жекпе-жекте Жасур Расаметовтың. Енді бұл жерде жекпе-жектің аты жекпе-жек, ешқандай жаңа каратэ кудо деп атқан аяқ қолының жаңа бұл жерде жекпе-жекте басқаша екені көрініп қалды бірден. Бір ғана құлқындыру әдісімен. Каратэде көмектеспеді дейсіз ғой? Каратэде көмектеспеді. Сол себептен бұл жерге шыққаннан кейін жан жақты болу керек, жаңағы партерде болсын, греплингте болсын. Енді баяғыда 90-95 жылдары ең бірінші басталған кезде әрине жаңағы күреске қатысқан спортшылар көбінесе жеңіске жеткен кездерге көп болатын. А қазіргі уақытта бір күреспен ала алмайсың. Өйткені жаңағы бразильский джиу-джитсу деген қатты дамып жатыр, греплинг деген аяқ қол стойка деген жаңағы тайбокс, кикбокс деген сияқты спорттың бәрін жан жақты болмайынша қазір оңай жеңіске жетемін деп ойлаудың өзі мүмкін емес. Жаңағы енді сөзімізді жалғастырсақ, сол Расул Мирзаев пен Арман Оспанов арасындағы жекпе-жектің өтпей қалуы нақты себебі не? Бірде мысалы біз естідік, бірде Расул Мирзаевтың кешірім сұрап мен келе алмаған жарақат алуына байланысты, енді бірде қазақтар бізді жақсы күтіп алмады, қонақжайлық танытпады деп жатты. Жалпы енді өзіңіз осы жарысты ұйымдастырушылардың бірі ретінде нақты сол сұрақты, сауалдардың бәріне бір жауап ретінде. Иә, бұл біраз интернет арқылы осы уақытқа дейін енді басылып келе жатқан көкейде жүрген сұрақтардың бірі болатын, бірақ мен бұған жауап берген едім. Оны біреулер көрді, біреулер естімегендей шығар. Айта кететін болсақ, әрине Расул Мирзаев Россияда көптеген жарыстарда бірде бір жеңіліс көрмеген, оның үстіне Россияда аты шығып жүрген спортшының бірі болатын. Біз енді Ержан Естанов жаңағы панкратионның әлем чемпионы болды, жақсы өнер көрсетіп жүрген себептер